Сәлем достар, сіздермен бірге Сәуле. Бүгін қытырлақ баялдыдан керемет салат жасайтын боламыз. Ең алдымен бізге осылай баялдыны, яғни баклажанды сыртын барлығын аршып алатын боламыз. Баялдымыздың барлығын аршып болғаннан кейін кубиктап турап алатын боламыз. Және тұзды көп салып жібермеңіздер, осылай шым салып алып барлығын араластыратын боламыз. Сосын бетін осылай жауып қоямыз. Әрі қарай шемішке майымызды жуасы қызарғанша қыздырып қоямыз. Сарымсақтың барлығын осылай майдалап дайындап қоямыз. Жуылған қызанақтардың барлығын 2-ге немесе 3-ге бөліп ыдысымызға салып дайындап қоямыз. Достар, егер де менің видеом ұнап жатса, маған тіркеліп, комментарий жазып, және де лайк басуды ұмытпаңыздар. Достар, бағана біз қыздырып қойған шемішке майымыз дайын болып қалды. Баялдының барлығын кептіріп болғаннан кейін бетіне крахмал қосамыз. Міндетті түрде кукурузный крахмал болғаны дұрыс. Барлығын осылай араластырып алатын боламыз. Сосын ұнды да шамалы сеуіп жіберетін боламыз. Ұнды сеуіп болғаннан кейін кукурузный крахмалды шамалы бетіне сеуіп жіберетін боламыз. Ақшылдау сырты болуы қажет. Әрі қарай укропты кинзаны және де жуаны осылай турап алатын боламыз. Дайындап қоюды ұмытпаңыздар. Барлығы дайын болғаннан кейін ең алдымен қызанақ және де туралған укроп, жуа, кинзаны және де туралған сарымсақтың барлығын осылай салып шығамыз. Бетіне жарты қасық немесе кішкентай қасықпен 1 қасық бұрыш сеуіп шығамыз. Және де осылай тұз сеуіп шығатын боламыз. Және қуырылған баялдымыздың барлығын салып шығатын боламыз. Және де соя соусын кішкентай қасықпен 1 қасық немесе үлкен қасықпен жарты қасық салып, осылай қасықпен араластырып алатын боламыз. Міне біздің қытырлақ жаңағы баялдыдан жасалынған салатымыз дайын болды. Өте оңай және тез дайындалатын салаттардың бірі. Жасап көріңіздер, өкінбейсіздер. Міндетті түрде маған тіркеліп кетіңіздер. Сау болыңыздар достар.